Петропавлдың зейнеткерлері каратэмен айналысып, саламатты өмір салтын ұстанады. Бүгінгі күні бұл спорт түріне ондан астам қария қатысуда. Аталмыш үйірмені бүкіл қазақстандық Кикушинкай каратэ ұйымы республикалық қоғамдық бірлестігінің солтүстік Қазақстан облысындағы филиалының директоры Владимир Виченко ашқан. Барлық жаттығулар тегін жүргізіледі. Егде жастағы спортшылармен әріптесім Нұрбол Балғабеков тілдесіп қайтты. Петропавл қаласының тұрғыны Борис Самусев 66 жаста. Ол бұған дейін 40 жыл бойы педагогика саласында қажырлы еңбек еткен. Зейнетке шығып, денсаулыға сыр бере бастағаннан соң, қария спортпен айналысуға бел буады. Бірақ каратэ үйірмесіне келемін деп мүлдем ойламадым, дейді зейнеткер. Уже третий год на пенсии. Осыдан 3 жыл бұрын зейнетке шықтым. Бұрындары белім ауырып, аяғым сырқырайтын, жүріп тұрудың өзі қиын еді. Каратэ үйірмесіне келгесін денсаулығым жақсарып қалды. Былтыр салмағым 96 келі болатын. Еңбектің арқасында 20 килограммға арықтаппын. Ал Ольга Платоненко ауырып, ем іздегенше ауырмайтын, жол ізде деген қағидатты ұстанады. 65 жастағы әжей Кикушинкай каратэге 1 жыл бұрын келсе де, жуырда аттестациядан өтіп, көк белбеуді алуға ниетті. Айтуынша, оны бұл спортқа 1 жыл бұрын әріптесі ертіп келіпті. Провели первое занятие, нам очень понравилось. Каратэге келгеніме өкінбеймін. Алғашқы жаттығудан кейін бұл спорт түрі маған қатты ұнай бастады. Бапкерімізге алғыс білдіреміз. Соның арқасында қазір өзімді жақсы сезінемін. Бүгінгі күні Кикушинкай каратэге 10-нан астам зейнеткер қатысып жүр. Жаттығу аптасына 3 рет жүргізіледі. Олармен тәжірибелі каратэші Людмила Бутенко айналысады. Старшее поколение занимается бесплатно, занимается она с удовольствием. Барлық жаттығулар тегін түрде өтеді. Егде жастағы спортшылармен жұмыс істеу қиындық тудырған жоқ. Олар әр жаттығуды жібермеуге тырысады. Тіпті шәкірттерім жуырда Кикушинкай каратэден облыстық жарысқа қатысып, ката бөлімі бойынша бірінші, екінші және үшінші орындардан көрінді. Сондықтан біз спортпен шұғылданғысы келетін 60 жастан асқан жандарды осы спорт түріне шақырамыз. Айта кетейік, 60 жастан асқан қарияларға арналған аталмыш үйірме ел бойынша тек бізде ғана бар. Нұрбол Балғабеков, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі. Әзірге айтар хабарымыз осы, алда орай болжама, аман есен болыңыздар.